Ассалому алейкум, армыз құрметті көрмен, Қазспорт арнасының эфирінде спорт ревью бағдарламасы. Еліміздегі және шетелдегі соңғы спорт жаңалықтармен таныстыратын мен Фархат Ханалы. Қазақстандық бес боксшы Өзбекстанда өтіп жатқан әлем чемпионатының жартылай финалына жолдама алды. Жалпы есепте еліміз әзірге 4-ші орында тұр. Финалдық жолдама үшін жұдырықтасатын жерлестеріміздің жекпе-жегіне әріптесім Айбек Намызбаев куә болды. Жартылай финалдың күндізгі сессиясында қазақстандық боксшылар арасында бірінші ол рингке 48 келідегі Санжар Ташкенбай көтерілді. Ол қарсыласы ресейлік Эдмонд Худоянды 3 раунд бойы соққының астына алып финалға жолдама алды. Алаң қалымен жеңіске жеттік. Енді бұл иншалла соңғы бой қалды. Алла қаласа елге алтын алып келуге тырысамыз. Ал Махмуд Сабырхан Витея Йозванимен жұдырықтасты. Үш олимпиадаға қатысып, әлемдік додаларда алдына жан салмаған кубалық спортшы кезінде Біржан Жақыповпен де қолғап түйістірген. Махмуд қарсыласының атақ даңқына қарамай, үш раундта да басымдық танытып жеңіске жетті. Өте қуаныштымын бүгін. Финалдық жекпе-жекке өттім. Бүгінгі қарсыласым куба боксшысы. Бұны барлық қазақ елі таниды деп ойлаймын. Бұл ағамыз Біржан Жақыптың соперник болатын. Біржан ағамыздың кезінде Біржан ағамыз ұтқан. Аллаға шүкір бұл жолы мен өзім ұттым. Күндізгі сессияны түйіндеген Дулат Бекбауов та байрақты бәсекеге тыңғылықты дайындықпен келгенін дәлелдеді. Жартылай финалдық кезеңде грузиялық Лаша Гурулиді айқын басымдықпен жеңді. Айбек Намазбаев, Есенбек Әкімбай, арнайы спорт ревю үшін Өзбекстаннан. Қазақстандық спортшы Нұрғиса Әділетұлы ауыр атлетикадан Азия чемпионы атанды. Оңтүстік Кореяның Чинжу қаласында 102 келі салмақта сынға түскен жерлесіміз қос сайысты алтыннан алқа тақты. Жарысқа қатысып жатқан өзге де зілтемір шеберлеріміздің осы уақыттағы нәтижесі жайлы тілшіміз Телжан Күдеров тарқатады. 102 келі салмақта өнер көрсеткен Нұрғиса Әділетұлы 3-1 медальға иелік етті. Жұлқа көтеруді 173 келімен бастап, 181 келімен аяқтап, кіші күміш жүлдеге ие болса, серпе көтеруде 210, одан кейін 215 келіні бағындырды. Енді соңғы мүмкіндігінде 219 келіге тапсырыс берді. Осы салмақты егер алса алтын, көтер алмаса өзгенің еншісінде кетеді. Осыны жете түсінген Нұрғиса барын салып, 219 келіні басынан асырып, кіші алтын жүлде алса, жалпы есепте еншісіне 400 келіні жазып, Азия чемпионы атанып отыр. Жаттығу жиында мен 190-220 келі көтерген болатынмын. Қазір енді мен жіпсіз 181 келіні өзім үшін рекорд. Қазір 219 келіде рекорд болып тұр. Осы жарыстың рекорды осымен керемет бітті жарыс. Бұл жерде ешқандай тактика жүрген жоқ. Рубоктан енді кәрістер артынан жетіп алғаннан кейін мен енді кәрістердің артынан жүрем деп ойладым. 219-ға келгенде енді керемет сезім болды. Кішкене қорқынышты болды. Шынды керек. Осын итермесем алтын болмайды деп нестеді. Одан кейін өзім кураж пайда болды ішінде. Қатты кураж пайда болды. Итеру керек болды. Не осы да өлсем де, астына кірсем де осын итеру керек болды. Алла бұйырды итердім. Ауыр атлеттер Париж олимпиадасының жолдамасына иелік ету үшін міндетті 5 жарысқа қатысулары тиіс. Осы сындар арқылы ұпай жинайды. Соның алғашқысы осы Азия чемпионаты. Сондықтан да бәсекелестік өте жоғары болып тұр. Біздің құрама сапындағы спортшылар қолдарынан келгенше жүлде алуға тырысып жатыр. Алайда енді бірде бағы жанбай жатса, бір сәтте бабы келіспей жатқан жай бар. Тіпті төрешілер аяқтан шалған тұстары да кездесуде. Солардың бірі 89 келі салмақта сынға түскен Сергей Петрович. Алғашқы жылқа көтеруде 165 келіні бағындырған ол, екінші жаттығуда алдымен 193 келіні, артынша 198 келінінде еншісіне жазған. Соңғы мүмкіндікте 202 келіні көтеріп еді, төрешілер есеп қалмады. Қазылар белден баспағанда қолаға қол созатын еді. Осылайша қос сайыс нәтижесінде 363 келімен 4-ші орын алды. Возможно, не профессионализм. Тәжірибем аздау болды. Бұл менің алғашқы ірі жарысым. Азулы қарсыластармен жүлдеге таласуға болатындығын аңғардым. Тек көтерген салмағымды есепте алмағаны өкінішті. Азия чемпионатында тағы екі аруымыз жүлдеге бір қадам жетпей қалды. Дегенменде 87 келі салмақта сынға түскен Айша Омарова серпе көтеруде кіші қола жүлдеге ие болды. Ол алғашқы жылқа көтеруді 100 келімен аяқтаса, серпе көтеруде 127 келіні бар күш жігерін салып бағындырды. Соңғы мүмкіндікте 131 келіге тапсырыс берді. Егер де осы салмақты көтере алатын болса, қос сайыста қола жүлде алатын еді. Бірақ бұл салмақ Айшаға бағынбай кетті. Қос сайыс қорытындысында 227 келі нәтижемен 4-ші орын алды. Серпезек және тағы күш жетпей қалды. Жолқада тағы жұмыс істеу керек. Сондықтан қазір расслабляться еще рано. Сондықтан әрі қарай жұмыс істейміз, әрі қарай күш жинап,
Өзің көктімізді жілдіпіретеуге тұрсам. Сонымен қатар 76 кел салмақта сыға түскен Арай Нұрлыбекова қос жаттығуда 98 және 120 кел салмақты еңсеріп, жалпы есепте 218 келімен 4-ші сатыға тұрақтады. Психологиялық тұрғыда қарасам, жанып кеткен сияқтымын деп айтпаймын. Өте жақсы дайындалған психологиялық тұрғыда да, физикалық тұрғыда да, бірақ енді білмеймін. Бір зат жетіспеді. Мүмкін характер шығар деп ойлаймын енді. Келжан Күдеріп арнайы спорт ревю бағдарламасы үшін оңтүстік Кореяда. Қазақ дзюдошылары үшін Дохадағы әлем чемпионатында жүлденің ауылы алыс болып тұр. Біріншіліктің әр күнінде қос-қостан татамиге шығып жатқан қазақ балуандары әзірге жерлестерін жарқын жеңісімен қуанта алмады. Қатар еліне барған әріптесім Азат Қадырбек белдесулерге шолу жасаумен ғана шектелмей, дүбірлі дода өтіп жатқан көне шаһардың тыныс тіршілігімен де танысты. Дзюдодан әлем чемпионатының 5-ші күнінде ерлер арасында Дидат Хамза өнер көрсетті. 90 келіде бақ сынаған Азия ойындарының жеңімпазы молдовалық Дорин Гутонуагамен шеберлік байқасты. 4 тағандағы арпалыста қателік жасап, молдовалық дзюдошыға есе жіберді. Кездесу жақсы басталды. Кездесудің ортасына қарай шабуыл жасап жатқан кезде партер дейміз ғой, дзюдо күресінде партерге түсіп қалып, партерде енді көбінесе 1 минуттан артық уақыт бермейді. Ол жерде 2 минуттан аса уақыт өтті. Судья мате берудің орнына мате бермей, өкінішке орай аса көмейге түсіп қалды. 21 жастағы Анастасия Маякова кадеттер және жастар арасында дүбірлі додаларда жүлдегеншілеген спортшы. Ол алғаш қайындалымда әлем чемпионатының күміс жүлдегері Мария Пересмен белдесті. Пуэрторикалық спортшы жарты минут өтпей жатып, жарты жеңісті еншісіне жазды. Белдесудің бел ортасында Ипонмен Анастасияны жарыс жолынан тайдырды. Кешегі жарыс күні спортшыларымыз үшін тым ерте аяқталды. Біз бұл мүмкіндікті пайдаланып, Доханы аралап көрдік. Қатар астанасына келген сәтте әуелде біз қажетті нысандарымызға және жарыс өтетін жерге жаяу жетіп аламыз ба деп ойладық. Лафет қаласында 2-3 шақырымдық жер, алайда аптап ыстық жүру мүмкін емес далада. Плюс 46 градусқа дейін сынап бағанасы барады. Енді аз кем бағаларға тоқтала кетсек, Қатардың бір риалы теңгеге шаққанда 125 теңге, орташа есеппен алыс емес нысандарға жетіп алуға 10-15-20 риалға дейін такси құны. Қазақстанның бағасымен пара-пар 2,5 мың теңге. Және бір қызығы, біз келген сәтте күндіз жаяу жүргіншілерді алуда мүлде көрген жоқпыз. Доха түнгі қала деп сенімен айтуға болады. Қатар астанасы түнде өмір сүреді деген сөзіміздің айқын дәлелі. Бұл Дохадағы ең алып сауда орталықтардың бірі. Бұл жерде қарақұрым халық кеш батқан кезде олардың қарасы көбейеді. Дәл қазір мыңдаған халық, қала тұрғындары, туристер, саяхатшылар арнайы келіп шоуды тамашалауда. Ал біз Қазақстаннан құрғыр келген жоқпыз. Қазақстанның тәттілерін алқыдық. Ендеше қонақ жай халық екенімізді бізге көрсетіп, жергілікті халыққа тәттілерді таратып өтейік. Алдағы күндері де Қатардың Доханың бір қызық сәттерімен таныстырып, сіздердің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Қасымдарыңызға қосылды болсын. Қатар астанасы Дохадан Азат Қадырбек сіздер үшін арнайы. Алматыда петанк ойынынан республикалық чемпионат өтіп жатыр. Сондай ақ әлем біріншілігі алдында спорттың осы түрінен халықаралық семинар ұйымдастырылған. Қазақтың ұлттық ойыны асық атуға қатты ұқсайтын петанк соңғы жылдары әлемде қарқынды дамып келеді. Біздің елде де спорттың бұл түрімен айналысатындар аз емес. Петанк федерациясы да құрылып, қазақстандық спортшылар түрлі деңгейдегі жарыстарға қатысып жүр. Мамандардың айтуынша, петанк спорты жазғы олимпиада ойындарының бағдарламасына енуі мүмкін. Қазақстан чемпионатында еліміздің 9 өңіріне жиналған 120 спортшы бақ сынап жатыр. Жалпылғанда атлеттеріміз петанк спортын тез игеріп жатыр. Себебі оның ережелері керлингпен асыққа ұқсас келеді. Бір жағынан жазда мұз жоқ кезде керлингшілер волейбол, петанк сияқты спорт түрлерінен жарыстарға қатысады. Қазақстанға келудегі мақсатымыз петанктың қырсырымен бөлісі. Жергілікті спортшылардың аяқ алысы жаман емес. Тез үйреніп жатыр. Қызығушылықтары бар екен. Бірақ әлемдік деңгейге жету үшін әлі де көп жұмыс істеу керек.
Футболдан биылғы чемпиондар лигасының финалы Стамбулда емес, Португалияның Порту немесе Лиссабон қалаларының бірінде өту мүмкін. Спорт әлеміндегі өзге де жаңалықтар келесі топтамада. Теннистен 16 жасқа дейінгі арасында Азия тынығы мұхит аймағы бойынша әлем чемпионатына жолдама алған 4 команда анықталды. Қазақстан спортшылар ширек финалда Австралияны ұтты. Заңғар Дұрланұлы Лахлан Макфатсенді 5-7, 6-3, 6-1 есебімен тізе бүктірді. Ал Әмір Омарханов Джейк Дембоны 6-2, 6-3 есебімен жеңді. Осылайша теннистен 16 жасқа дейінгі ерлер құрамасы күзде Испанияның Кордоба қаласында өтетін командалық әлем чемпионатында алғаш жолдама алды. Футболдан биыл чемпиондар лигасының финалы Стамбулда емес, Португалияның Порту немесе Лиссабон қалаларының бірінде өтуі мүмкін. Бұған Түркияда президент сайлауы өтіп жатқаны себеп. Футбол әлеміндегі мамандар түрік елінде билік ауысса қоғамдық тәртіпсіздік болуы мүмкін деп қауіптеніп отыр. Чемпиондар лигасының финалы 10-шы маусымда өтуі тиіс. Екінші орта салмақта абсолют әлем чемпионы мексикалық Сауль Альварес қазақстандық боксшы Бек Нұрмағанбетке қолдау көрсетті. Канело ақыштағы жаттығу залында дайындалып жатқан біздің спортшылармен өз тәжірибесімен бөлісіп, рингте қолданатын тиімді әдіс-тәсілдерін көрсетті. Сондай-ақ Бек Нұрмағанбет пен Әбілхан Аманқосымды боксшыларымыз Канело мен Райдер арасындағы жекпе-жектің кардында өнер көрсетуге мүмкіндік алды. Веломарафончы Бақытжан Бектенов 1250 шақырымды бағындырып Түркістан облысына жетті. Бұған дейін бірнеше рет веломарафонға қатысып 11 рет мәре сызығын кесіп өткен. Велошабандоз сапары сәтті аяқталды. 63 жастағы азамат салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында Жетісу облысының Қарабұлақ ауылынан Түркістанға дейінгі қашықтықты 6 күнде велосипедпен жүріп өтті. Алматы облысында бокстан жасөспірімдер арасында ашық турнир мәресіне жетті. Халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаевты еске алуға арналған дүбірлі додаға 200-ден астам жас былғары қолғап шебері қатысып, өзара мықтыны анықтады. Екінші дүниежүзілік соғыста Берлиндегі рейхстагқа ту тіккен қазақ батыры, халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаевты еске алуға арналған турнирде 230 жас боксшы бақ сынады. Жарысты өткізудегі басты мақсат салауатты өмір салтын насихаттау. Өз ел үшін, отан үшін қан төккен ерлік жасаған Қошқарбаев Рахымжан Қошқарбаевын еске алуға арналған республикалық турнирімізді біз мынау жастарға дәріптеу ретінде сол батырымыздың ерлігін ұмытпаймыз ешқашан. Және де осы жарысымызды ұйымдастыру бас себеп осылар қатысушылардың арасынан қазақ елінің туын көтеретін әлемдік деңгейде олимпиадада көтереді деген ойда сол мақсатта өткізіп жатыр. Өздеріңіз білетіндей, спорт басқармамен бірігіп, Алматы облысының бокс федерациясы осы жарысты дәстүрлі қылғымыз келіп отыр. Алдағы жарыс жылда біз календарный планға кіргізіп, жылда өтетін дәстүрлі жарысқа айналады. Жарысқа қатысушылар 14 салмақ дәрежесінде күш сынасып, ең мықтыны анықтады. Мен Алматы облысы Ембішаз ауданынан келдім. Бұл жарыс өте керемет өтіп жатыр. Мен бірінші жекпе-жегімді айқын басымдықпен өттім. Турнир қорытындысы бойынша Жарас Ырза үздік боксшы атанды. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер бағалы сыйлықтармен марапатталды. Руслан Бақытжан, Шыңғыс Тұяқов, арнайы спорт ревю бағдарламасы үшін Алматы облысынан. Шығыс Қазақстан облысының Ұлан ауданында да бокстан жасөспірімдер арасында жарыс өтті. Халық қаһарманы Қасым Қайсеновтың 105 жылдығына орай ұйымдастырылған республикалық турнирде 100-ден астам спортшы бақ сынады. Шаршы алаңдағы тартысты жекпе-жектер жайлы әріптесім Шынар Дүйсенғали тарқатып айтады. Бокс Ұлан ауданында жақсы дамып келе жатқан спорт түрі. Осы өңірден шыққан былғары қолғап шеберлері талай дүбірлі додада топ жарып жүр. Бұл жолы да ең үздіктері аудан намысын қорғауға шықты. Боксқа қызығушылығым 9 жастан бастап ашылды. Содан бері көптеген жастарға қатыстым. Қазір осы жарысқа бізден осы Ұлан ауданынан 10-ға жуық балалар қатысады. Турнир 2008-2009 жылғы жасөспірімдер арасында өтті. Жарысқа қатысқан 120 спортшы 15 салмақ дәрежесінде күш сынасты. Шаршы алаңдағы әрбір жекпе-жек тартысты өтті. Боксшылар бапкерінің айтқанын бұлжытпай орындап, жеңіске жету үшін бар күшін салды. Мұндай сайыстар жас спортшының шеберлігін шыңдап, талантын тануға мол мүмкіндік береді, дейді ұйымдастырушылар. Бүгінгі жарысымыз халық қаһарманы Қасым Қайсенов 105 жылдығына орай осы жарысымыз өтіп жатыр. Бұл турнир 6-шы рет өтіп жатыр. Бұл жарысымызда қазір Шығыс Қазақстаннан басқа 6
облыс келіп қатысып жатыр. Турнир қорытындысы бойынша командалық есепте бірінші орын Ұлан ауданы ұтып алды. Күміс медаль Аягөз қаласының спортшыларында. Үздік үштікті Бородулиха ауданының былғары қолғап шеберлері түйіндеді. Жекпе-жек жеңімпаздары спорт шеберіне үміткер атанды. Шығыс Қазақстаннан Шынар Дүйсенғали, Мақсат Нұрметов, арнайы спорт ревью бағдарламасы үшін. Мендегі жаңалықтар осымен тәмам. Сөз кезегін әріптесім Динара Ақылжановаға беремін. Динара. Рахмет Фархад, здравствуйте. Согласитесь, бокс на этой неделе – самая обсуждаемая тема. Я Динара, дұрыс айтасыз, дәл қазір қазақ жанкүйерінің назары бокстан Ташкентте өтіп жатқан әлем чемпионатында. Абсолютно верно. А чтобы вырастить будущих чемпионов мира, нужно развивать молодых боксеров. Как это делают в Караганде, например, расскажу прямо сейчас. На родине именитых казахстанских боксеров проходит 6-й республиканский турнир по боксу среди молодежи. На ринг вышли ребята 17 и 18 лет. Это сильнейшие мастера кожаной перчатки со всего Казахстана. Они будут боксировать несколько дней. Финал пройдет 15 мая. Добавлю, что этот турнир отличился от всех остальных. Первенство открылось боями профессиональных боксеров. Это три выставочных поединка в весовых категориях 60, 63 и 92 килограмма. Сами соревнования посвящены памяти трехкратного чемпиона Азии Ермека Серикова. Он погиб в 20-летнем возрасте. При жизни был кумиром сотен мальчишек, а теперь они выступают на турнире в его честь. А юным баскетболистам выпала честь выступить на чемпионате республики. Впервые он прошел в Уральске. Передаю слово коллегам из Западного Казахстана. В республиканских матчах выступили 180 баскетболистов из разных областей Казахстана. 6 команд боролись за трофей среди девушек и еще 11 определили лучших среди юношей. Баскетбол в целом, вот, если касаться западно-казахстанской области, сейчас он на хорошем уровне начинает развиваться. Тем более, все материально-техническая база создана. Есть молодые тренера, есть опытный тренер с России, заслуженный мастер спорта. Ну, оно не в один день все, конечно, может случиться, потому что я знаю, что ребята по баскетболу 3 на 3 стали чемпионами. Есть еще неплохие результаты и у девушек, и у мальчиков. В пятый день чемпионата команда «Барса Тарау Джуниор» одержала верх над столичными. Астанинский клуб «Виста» уступил со счетом 32-44. А у девушек атырауские баскетболистки разгромили уральский клуб «Орландс». Итоговый счет встречи 51-6. Алексей Кочемасов, Айгуль Лагашкина, Талгат Муратбаев. Специально для «Спорт Ревью» из Уральска. В Астане пройдет чемпионат мира по тайквондо ITF. Первенство стартует 19 августа в легкоатлетическом манеже «Казахстан». Ожидается участие тайквондистов из 80 стран. Как сейчас готовится наша сборная, смотрите в следующем материале. Разбегаемся. Это удар чемпиона мира. Для Сергея тэквондо – смысл жизни. Действующий чемпион стал лучшим в мире 2 года назад. Его дисциплина – спецтехника. Сейчас он готовится к предстоящему мировому первенству. Подтверждение титула – дело чести. Но спортсмен хочет большего. Какие-нибудь призовые, то и народу будет больше, интереснее будут сами соревнования. То есть, чем просто титул, да? Да. Из-за просто титула, ну... не так уж и сильно мотивирует. Даже на чемпионате мира по тэквондо ITF призовых спортсменам не будет. В профильной федерации объяснили, что и так расходов много. Организация турнира обойдется в 500 миллионов тенге. Бизнесмены поддержали. Поддержка государства, конечно, было бы очень замечательно, если бы государство обеспечило прохождение учебно-тренировочных сборов. Потому что это... как бы самые ответственные этапы перед выступлением спортсмена. От этого зависит выступление самого спортсмена, его подготовка моральная, психологическая, физическая. Потому что на данный момент не каждый спортсмен имеет достаточную сумму для участия на учебно-тренировочных сборах. Тэквондо ITF от олимпийского тхэквондо сильно отличается. Правила другие. Но этот вид очень популярен в Казахстане. Сборная входит в пятерку лучших команд мира. Более 9000 детей по всей стране занимаются тэквондо. В августе предстоит мировой чемпионат. Сборную Казахстана представят 160 спортсменов в 4 возрастных категориях. От 14 до 45 лет и старше. Адлет Кусаинов, Динара Акылжанова, Бахтияр Рзаев, Спорт Ревью. Преодоление себя и победа.
В Алматы стартовали летние паралимпийские игры Казахстана. Они начались с футбола. В каждой такой команде по 5 человек. Все они слабовидящие. Но есть и те, которые вообще не видят и играют на слух и интуицию. Команды приехали в южную столицу из 6 регионов страны. Матчи будут проходить несколько дней. Кроме футбола, в паралимпиаде представлены еще 9 видов спорта. Соревнования пройдут не только в Алматы, но и в Астане, и Актубе. Казахстанда футбол. Этот вид спорта нужно развивать в Казахстане. Мы тренируемся в сборной. В 2023 году пройдут азиатские игры. На них мы должны завоевать первое место. Это наша цель. На этом выпуск программы «Спорт-ревью» завершен. Занимайтесь спортом, покоряйте мир и себя. Всего доброго.